Сән мен хедмейт әлемі, блогер, вайнерлікті менгеру, музыкалық жанрда жұмыс жасау тағысын тағы бар. Көп деген қызықты үйірмелер бар, және ең бастысы олар тегін. Әңгіме оқушылар сарайы турасында жақында жөндеу жұмысы жүргізіліп, ғимарат жаңа кейіпке енді. Бір сөзбен айтқанда келушіні қызықтырар дүние баршылық. Жалпы кешеннің ішінде IT технопаркі, 9 ғымалақ, влог кадр, сәндік қолданбалы өнер, вокал, домбырасынды 40-тан астам үйірме жұмыс жасайды. Бастысы олардың барлығы тегін. Жайдарманда ең бірінші мақсатым менің осы жаққа келген сахнаның жұлдызы болып, өскенде актер болу. Яғни бұл жақта мен камераның алдына қалай сөйлеу, вайн түсіру және де әзілдер жазу осыларды қазіргі таңда үйреніп жатырмын. Мен қазіргі таңда жайдарманға келгелі бір жарысқа бардым, онда біз жолдама алдық. Ендігі мақсатым осы жайдарманға әрі қарай дамытып, өзімді осы жайдарман үйірмесіне чемпион атыру. Мұндағы бір ғана қолөнер үйірмесінің өзінде 30-дан астам бала киіз басу, тоқыма секілді өнер түрлеріне машықтануда. Біз балаларға қазіргі таңда өзіміздің жергілікті қойдың жүнінен немесе мерінес қойдың жүнінен киіз киімдер жасауды үйретіп жатырмыз. Киіз киімдер әрине өте сұранысқа ие. 2017 жылы осы киіз киімдер топтамасымен экспо көрмесіне барып, көрме жасап қайттық. Өзімнің әріптесім Өтепов Акүлайна екеуміз. Ол жақта өте жоғарыда дәрежеде қабылдады көрермендер. Мұндағы 9 ғымалақ үйірмесіне қатысушылардың жетістігін ерекше айтуға болады. Олардың арасында әлем біріншіліктері мен Азия чемпионаттарында жүлделі орындарды иеленген оқушылар да бар. Соның бірі 9-шы сынып оқушысы Нұрай Ғаниқызы. 8 жасынан бастап 9 ғымалақ үйірмесіне қатысқан ол Көкшетауда өткен әйелдер біріншілігінде күміс жүлдегер атанды. Ата-анам әрқашан мені қолдайды. Мен не таңдасам, соны қолдайды. Сондықтан өзім таңдап, осы 9 ғымалақ жолында көптеген дайындықта жүргізіп жатырмыз. 9 ғымалақта 9 ұяшық болады, қазан болады. Қазанға 82 ғымалақ жиналған жағдайда ұтасың. Егер 82 ғымалақ жиналмаған жағдайда ат сұрауға түсесің. Осы үйірмелер арқылы балалар ертеңіне негіз қалайды. Олар бос уақытында көше кезбей, немесе ұялы телефонға шықшимай, мынадай керемет ғимаратта өнердің түрлі саласына машықтанып жатқаны қуантарлық жайт. Рамазан Бектұрғанұлы, Шыңғыс Абаев, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.